Қазақ КСР президентінің Семей ядролық сынақ полигонын жабу туралы жарлығы шықты. Қазақ КСР мемлекеттік қорғаныс комитеті құрылды. Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіров ғарышқа ұшты. Қазақстанның тұңғыш президенті болып Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев сайланды. Қазақ КСР жоғарғы кеңесі Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының атауын өзгерту туралы заң қабылдады. Осы заңға сәйкес жаңа құрылған тәуелсіз мемлекет Қазақстан Республикасы деп аталды. 1991 жылы 16 желтоқсан күні Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданды. Осылайша Қазақстан егеменді ел болды. 1991 жыл азаттықтың ақ таңы атты. Тәуелсіздік елдігімнің тірегі, тоқтамастан соғып тұрған жүрегі, құтты болсын мерекесі елімнің, оны барша қазақ елі біледі. Настал тот день, которого мы ждали, восстало солнце праздничного дня. О независимость, о Родина моя, чтоб добиться мира и добра. Летели доблестно года, и пот, и кровь, и слезы, немало горести промчало за столь нелегкие года. И, наконец, мы заслужили единство мира на земле. Так будет праздник, дружный наш народ, да будет день, которого мы ждали, да будет солнце праздничного дня, о независимость, о Родина моя. Ел мерейін өсіріп, менде шыңға шығамыз. Көзімізде от жайнап, бойымызда жас қайнап, алға басып келеміз, қолымызда. I love you for your beauty and wide open spaces. You are great and mighty with the huge and majestic mountains. Let the sun pour into your open spaces in the wealth of the blues, in the gold grain. Let it rise like a snowy mountains for good deeds. My motherland, my independent Kazakhstan. Бармаймыз осы сөздің байыбына, ойланбаймыз естісек те ол жайында. Қызылқан, ащы жастың ағуымен жеттік қой тәуелсіздік тұғырына. 1986-ның қысында, бодандықта болып біз сол ғасырда. Ел тізгінін бермек екен үкімет, қазақ жайлы естімеген бір пасыққа. Ағаларым, әпкелерім шыдамады, қазағымның намысын басқанына. Қақаған суық қыстың аязында қарсы тұрды мұздай сумен темір оққа. Азаттықты жақындатты бұл қозғалыс, оянды елім, көтеріліп биік намыс, бірігіп жүрегіммен әр қазағым болашаққа көз жіберді өте аз. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елімнің керегесі, тату-тәтті болып халқымның әрқашан кетпесін туған жердің берекесі. Желтоқсан. Алтыныңды айыр бастап қолаға, отаныңды айналдырса молаға, өз тіліңді босағаға лақтырып, өз еліңді күн кешуге болама. Сол кешегі желтоқсанның аспанын дүр сілкінтті жалын жұтқан жастарым, үнсіз қалса намыс өлер еді ғой, намыс өлсе керегі не басқаның. Сен қазағым шынымен ұлысың, ертең жинап шыға тұғын күн үшін. Ұл қызының қаны судай шашылды, бас алаңда басын тігіп тіл үшін. Құрсауданда босаттық. Ақтадық біз ата-баба үмітін, қолда қазір көк туменен бостандық. Желтоқсанның қанды суық ызғары қалың әскер қазағымды қорлады. Тәуелсіздікті қолдаған жастардың отан үшін табандары тозбады. Жүректе намыс оты лапылдаған, күш жігері жастардың сарқылмаған. Отан үшін олар шығып алаңға, қарсы ағып өзендей тасқындаған. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елімнің керегесі. Тату-тәтті болып халқымыз әрқашан кетпесін туған жердің берекесі. Ауылым өткен жылдар белестерім, бүгінде жерім жұмарт елеңселі. Тәуетті тәуелсіздік ақ таңына, тілеймін биік шыңды белестерді. Күләш Ахметова, сен қазақсың. Сен қазақсың, қазақ деген ел бөлек. Қазақ салған соқпақ бөлек, жол бөлек. Киіз үйі жер сияқты жүп-жұмыр, шаңырағы күн сияқты дөңгелек. Сен қазақсың, бір Алланың құлысың. Адамға адам құл болғаны құрысың. Жойқын соғыс зұлматтарда жойылмай қалған ұлтсың, қаһармансың, ұлысың. Сен қазақсың, қазақ едің туғанда,
онда дүние тағы мұнан ұйғалда. Ата жұрттан ана тілден айырылма, төбемде күн, төменде жер тұрғанда. Машыл жер, машыл азаттық, өзімізді құлсадан да босаттық. Ақтадық ата-баба міндетін, қолымызды көктуменен бостандық. Сүттей намаз отау лапылдаған, күш-жігері жастардың сарқылмаған, отан үшін олар шығып алаңға, қарсағып өзіндей тасқындаған. Болмасам да сол кезде мен сеземін, жүректе намыс оты сөнбегенін, ызғарына аяздың төзгендерін, бұл күннің оңайлыққа келмегенін. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елімнің керегесі, тату-тәтті болып халқымыз әрқашан кетпесін туған жерге. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елімнің керегесі, тату-тәтті болып халқымыз әрқашан кетпесін туған жердің берекесі. Тәуелсіздік күні құтты болсын. Тәуелсіздік алған қазақ елі шаттанып, шаттық еңбек Тәуелсіздік. Тәуелсіздік халқымыздың мақтанышы, тәуелсіздік еліміздің жаттанысы, тәуелсіздік ұлтымыздың азаттығы, тәуелсіздік жеріміздің ғажаптығы. Қиындықпен келген бізге тәуелсіздік, қорғайықшы, еркіндікті біз мәңгілік. Тәуелсіз өмір сүре білейік, бостандықты мәңгі сақтап. Сәуле шықса қазақ гүл, жаңа тыныс алып келер таң гүлі. Олай болса, алтын жүрек қазақтың таңдасын күн шығу заңдылық. Жарып шығып тас дүниеге азаптың, шаңырақтан нұр сауласа таңы. Әз дүниеге ғашық болған қазақтың, күйзеу сүйуі де заңдылық. Арасынан соғыспенен таластың, жеңімпаз болып шығатұғын паң болып. Тұлпар мінез, сұңғар болмыз алаштың. Бір түту заңдылық. Ойнай жасыл жарқылдатса жасын қып, бір түйір сөз жарқылдайтын шам болып. Үйлесімді табиғатқа ғашық ұлт, гүлдөнекті сүюде заңдылық. Независимости я поздравляю Казахстан. По праву занял место ты в ряду свободных стран. Моя любимая земля, родной мой отчий дом. Мать и отец, и ты, и я свободно здесь живем. Летят за ветром скакуны, в степи цветут тюльпаны. На целом свете нет страны прекрасней Казахстана. Пусть по твоим степям летят ветра свободы, вера и надежда дает дружные всходы. Желаю, чтоб услышал наш голос во всем мире, чтоб стал наш Казахстан страной людей счастливой. Праздник в Казахстане мы радостно встречаем. И с Днем независимости мы вас поздравляем. Любимый Казахстан, родина моя, в тебя День независимости поздравляю.